енді елге оралайық сайлау қарсаңында қазақстанға келейік қазақстан президентін кезектен тыс сайлау жиырмасыншы қарашаға белгіленді демек алдағы қоңыр күздің екі айында саяси алаң қысат зөттеген сөз ал қазақстанда президенттікке кімдер үміткер бола 40 жастан асқан мемлекеттік қызметте немесе сайланбалы мемлекеттік қызметте кемі 5 жыл жұмыс деген кейінгі 15 жылда елде тұрған адам үміткер бола мемлекеттік тілді де мүлтіксіз керек президент жарлығында орталық сайлау комиссиясы кезектен тыс президенттік сайлауды ұйымдастыру мен өткізуді қамтамасыз етсін делінген де сайлау комиссиясы іске кірісіп те кетті кеше жиырма үшінші қыркүйекте елімізде президенттіктен үміткерлерді ұсыну басталды ол 11 бірінші қазан күні кешкі сағат он сегіз нөл нөлде аяқталады әзірге ешқандай бірлестік ұйым немесе партия саяси аламанға қатысатын үміткерін ұсынған жоқ ал талап ережелерден мүдірмей өтетін кандидатқа үгіт насихатқа арнап 10 миллион теңгеден беріледі бірақ ол ақшаны оңды солды шашуға болмайды мысалы қымбат сыйлық таратуға дауыс берушілерге ақша төлеуге латария ойнатып қайрымдылық акцияларын өткізуге қатаң тыйым салынған аталған соманың ішіне кандидаттың ғимарат пен көлікті жалға алуы да кіреді ал кандидаттар жарна ретінде төлейтін 3 миллион теңге үш миллион теңге кейін кандидаттарға қайтарылмайды қазына қоржынына түседі жалпы орталық сайлау комиссиясының өкілдері президенттікке үміткерлердің легі алдағы аптадан басталады деп тас түйін дайын отыр